Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Саран және Ақтас тұрғындары жарытып берілмеген жылудан азынаған баспаналарын тастап, жылы жерді іздеп кетуге мәжбүр. Қаламыздағы Новоселов көшесінің тұрғындары 2014 жылдан бері өз көшелерін атауын Жанғожа Батыр есіміне ауыстыруды сұрап келеді. Барлық құжаттарын жинап, жауапты мекемелердің табалдырығын тоздырғандармен әзірге нәтижеге жете алмай жүр. Қарағанды медицина университетінің студенттері мүгедектер үшін жұмсақ экзоскелет құрастырды. Қарағанды облысының халқы осыдан бір апта бұрын берілген жылуға наразы. Өйткені жылу берілгенімен пәтеріміздегі құбырлар сымай қойды дейді. Әсіресе аймақтағы Саран қаласы мен Ақтас елді мекенінің тұрғындары азынаған баспаналарын тастап, жылы жерді іздеп кетуге мәжбүр. Мейрамгүл Салқынбаева толығырақ. От жақпайды. Батарея салқынған қыста да осылай болып тұрады міне. Ең бір рақаты овощ фрукталса, холодильник керек жоқ бізге. Өйткені сатып алған көкөністер азынаған пәтерде жатып-ақ бұзылмайды, дейді зейнеткер. Ал күні кеше ғана берілген жылудың рахатынан азабы көп сөзінше. Себебі онсызда кеш қосылған жылудың температурасы қысты күні де көтерілмейді екен. Сондықтан тұрғындар қыс түссе өз үйімізден қашуға мәжбүрміз, дейді. Біз баламыздың үйіне барамыз. Өте ят. Үйде жүргенде міне желеткемен жүреміз. Желеткемен жүреміз үйде жүргенде міне. Жылынатын жеріміз міне обогреватель. Күздің қара суығында жылтқыш құрылғылар мен сарандықтардан өзге Ақтас елді мекенінің халқы да жансақтап отыр. Пәтерлерінде дірдектеген тұрғындар жылу берілген мен құбырларымыз әлі ысымай қойды деп қапалы. Воздух пропуска дейді, воздух пропуска кетеміз, оның пайдасы не бізге? Ақшасын төлейміз постоянно. Ақтас елді мекенінің жауаптылары бірнеше тұрғын үйге жылудың тиісті мөлшерде берілмей жатқанын мойындады. Өйткені ауылдағы 122 тұрғын үйді жылтатын үш қазандық күн райы ашық болса жылуды да төмен қысыммен береді екен. Ал көмір қоры қысқыға артығымен жететініне шенділер кәміл сенеді. Көмір қоры жеткілікті. Барлық контейнерлерде 3 айлық көмір қоры жиналған. Ал Саран қаласының атқамінерлері бар олқылықтарды аптаның соңында жөндейміз деп қалды. Айта кеткен жөн, Саранда орталық жылу жүйесіне қосылмаған 100-ге жуық тұрғын үй бар. 50 жылдан бері бұл үйлер шағын пештермен жылынып келеді екен. Бірақ олардың тағдыры шенеуніктер алдағы уақытта да жөнделмейді деп отыр. Өйткені бар қаланы жылтатын алып жылту орталығының құрылысына арнайы жер жоқ көрінеді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламыздағы Новоселов көшесінің тұрғындары 2014 жылдан бері өз көшелерінің атауын Жанғожа Батыр есіміне ауыстыруды сұрап келеді. Жауапты мекемелерге өз ұсыныстарын қағаз жүзінде жеткізіп, тиісті құжаттарын да жинап тапсырған. Тіпті көпшілік тыңдаулар өткізіп, халықтың дауыс беру арқылы көше атауын ауыстыру ұсынысы қолдау тауып, хаттамасы бекітілген. Алайда бүгінгі күнге дейін қандай да бір өзгеріс болмауына байланысты жергілікті тұрғындар арнамыздан көмек сұрап отыр. Бірнеше жыл бойы көше атауын өзгерту мәселесін көтеріп келе жатқан жергілікті тұрғындар Новоселов атауы тарихи мән мағынаға ие емес екендігін және идеологиялық тұрғыдан ескіргендігін айтады. Теміржол немесе автокөлік вокзалы арқылы қаламызға аяқ басқан қонақтардың көзіне алдымен түсетін көшеге қазақтың жерін бүтін сақтау үшін аттан түспеген Жанғожа Батыр есімі берілсе, дейді. Елбасының рухани жаңғыру мақаласында айтылған қоғамдық сананы оятудың бір көрінісі бей-берекет қойыла салған көше атауларын жаңарту деген тұрғындар ұсыныстарынан нәтиже шықпай отыр. Хрустальный дейді, стеклянный дейді, заборный дейді, сонымен жүре біріміз. Егемендік 25 жылдығы келді, уақыт келді, біз іштеңе өзіміздің атымызды сұрап отырған, өзіміздің менің әкемнің атын сұрап отырған. Неше түрлі көші? А біздің бабаларымыз, батырларымыз, ақындарымыз қайда? Тұрғындар ұсыныс білдіргеннен кейін қалалық мәслихат депутаттарының қатысуымен көпшілік тыңдаулар өткізілді. Сол жиынға қатысқан 69 адамның 51-і көшеге Жанғожа Батыр есімін беру ұсынысын қолдағаны хаттамада бекітілген екен. Мен осы қаланың, осы көшенің тұрғыны ретінде өз өмірлерін, күштерін осы жер үшін қиған тұлғалардың есімдері қайта жаңғырып жатқанына қуаныштымын. Мен қарсы емеспін. Қазақстанның батырлары біздің халықтың жадында мәңгілік болғанын қолдаймын. Көше атауын өзгертуді сұрап жүргендер бұл жұмыстарға басқа тұрғындардың қалталарынан бірде-бір теңге шықпайтындығын айтады. Және құжат ауыстыру мәселесімен де жүгірудің керегі жоқ, дейді. Тіпті мемлекет қаражатына да салмақ салмаймыз деген белсенділер барлық жұмысқа кететін шығындарды өздері көтеруге де дайын.
Енді бұл көшені қазір қайта өзгертуге біздің көршілеріміздің осы көшенің тұрғындарының көбісі почти барлығы қарсы емес. Тек қана олар ойлайды, біздің мына жаңағы құжаттарды өзгертуге, көшенің атын өзгерткенде мына табличкаларды өзгертуге шығындар кетеді деп ойлайды. Яғни мен ойлаймын, бұл шығындар адамның, тұрғындардың қалтасынан кетпейді. Оны мемлекеттік өзінің айналысатын органдар болады. Егер де ол мемлекеттің адам мемлекеттік жаңағы органдар айналыспаған күйдің өзінде де мен енді өзіміз деп айтайын енді осы жерде бірнеше қазақтарымыз бар. Барлығы мен сол кісілердің атынан айталам, что бүкіл кететін жаңағы осы көшеге кететін шығындардың барлығын мойнымызға аламыз деп айталам. Заң саласының қызметкері Әділхан Мінапасұлы Жанқожа Батырға қатысты көптеген тарихи деректермен танысып, біраз жыл зерттеп келеді. Айтуынша, Жанқожа Нұрмұхамедұлы 17 жасынан қазақ жеріне үстемдік жүргізе бастаған, Хиуа Қоған хандықтарына қарсы соғызып, 86 жасына дейін аттан түспеген. Патшалық Ресейдің отаршыл саясатына қарсы ұлт азаттық көтерілісінің де басшысы болған. Бар ғұмырын қазақ жерінің әр пұшпағы үшін күресумен өткізген батыр халық арасында әділдігімен, даналығымен де танылып, құрметке бөленген. Сол себепті де туған жерге, елге қызмет етудің озық үлгісін көрсеткен тұлғаның есімін ұлықтап, болашақ ұрпаққа үлгі етудің тәрбиелік мәні жоғары дейді заңгер. Сондықтан бұл тәрбиелік мәні бар кісі көше берілгенде ұрпаққа тәрбиелік мәні бар кісі болады. Өмір сүрген өмірі халыққа қызмет етудің өнегесі. Жанқожа батырдың өмірі. Ал Қарағанды қалалық мәдениет және тілдер дамыту бөлімі көше атын өзгерту ұсынысы 2015 жылы президент әкімшілігінің аномастикалық жұмыстарды жүргізуге мораторий жариялауына байланысты уақытша тоқтатылғандығын айтады. Дегенмен биылғы жылы Жанқожа батыр есімін ұлықтау шаралары қайта жанданады деп отыр. Қазіргі таңда осы 2017 жылы президент әкімшілігінен осы Жанқожа батыр есімін ұлықтау жөнінде қайтадан хат келіп түседі. Осы хат бойынша біз осы қаламыздағы идеологиялық тұрғыдан ескірген көшелердің біріне Жанқожа батырдың есімін беру туралы мәселе қазір қарастырылу үстінде Қарағанды қаласының қоғамдық кеңесінің қарауына енгізілді. Айта кетсек, 2014 жылы Жанқожа Нұрмұхамедұлының 240 жылдық мерейтойына орай қазақ-өзбек шекара бекетіне батырдың есімі берілген болатын. Сондай-ақ Астана, Алматы секілді еліміздің бірқатар қалаларында Жанқожа батыр есіміне берілген көшелер бар. Бірнеше шаһарда тарихи тұлғаны ескерткіштері де орнатылған. Алмас Мұсабеков, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Шахтинск қаласындағы сауда үйлерінің біріндегі ойын автоматын ұрламақ болғандар қолға түсті. Қылмыстық істі қарағандылық үш азамат бірлесіп ұйымдастырған. Тонаушылар ішінде ақша болу мүмкін деген оймен ойын автоматтарын сыртқа алып шыққан. Алайда қылмыскерлерді көрген жергілікті тұрғындар тарапынан сұрақтар қойыла бастағандықтан, күдіктілер қолдығылған автоматты сол жерде қалдырып, іздерін суытқан. Полиция қызметкерлерімен жүргізілген жедел іздестіру шаралары барысында ізін суытпай, аталған қылмысқа қатысы бар деген күдікпен Қарағанды қаласының үш азаматы құрықталды. Бүгінгі таңда оларға қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің ашық түрде тонауға әрекет ету бабы бойынша іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Оқиғаның мән-жайы анықталды. Қарағанды облысының ғылыми-техникалық құжаттама жөніндегі мемлекеттік мұрағаты қазақ халқының латын әріптерін қолданған 1929-1940 жылдарда құжаттарды көпшіліктің назарына ұсынды. Елбасының нақты тапсырмасын орындау мақсатында архив ұжымы қаламыздағы жоғарғы оқу орындарының ғалымдары, филологтары, тарихшылары мен өлкетанушыларының қатысуымен дөңгелек үстел жиын ұйымдастырып, латын қарпіне көшу жөніндегі ойларын ортаға салды. Отырыстың мақсаты мұрағат қорындағы 1929-40 жылдарда құжаттарды жариялау, жәдігерлердің қатарында жобалау жоспарлары және жер беру актілері бар. Ал ең негізгісі техникалық құжаттарында латын қарпінде жазылғанын көрсету. Себебі латын қарпімен біздің тарихымыздың байланысы тереңде жатыр. Оның үстіне жаңа әліпби заманауи технология тілімен үндес, деді мұрағат директоры Әсет Сәрсенұлы. Жас ұрпаққа латын әрпіне өтудің ешқандай да қиындығы бола қоймайды деген ойдамын. Өзім ол жеке пікірім. Өткені 1929 жылы біз латын әрпіне өткен кезде халықтың сауаттылығы бүгінгідей емес еді. Ал бүгінгіні технологияда, техникада дамыған барлық мүмкіндік бар. Сондықтан жас ұрпаққа және қазіргі барлық Қазақстан азаматтарына латын әрпіне өтуге
өтуден ешқандай қорқатын ештеңе жоқ қой деп ойлаймын. Рухани жаңғыруымыздың көзі өткенді жаңғырту деуге негіз бар. 1929 жылдан 1940 жылға дейін қазақ хаты латын қарпымен жазылған. Осылайша сол кезіндегі саяси маңыздылығын орындау бүгінгі буынға жүктеліп отыр. Я полагаю, что с течением времени. Мен бүгінгі күннің жастары латын әліпбиіне көшуді еш қиындықсыз қабылдайды деп ойлаймын. Және бұл мәселе жақын арада шешілуі тиіс. Мұның бәрі уақыт еншісінде. Президенттің болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласы тек қазақстандық қоғамның одан әрі дамуының нақты жолы болып табылады. Дөңгелек үстелдің қатысушылары қазақ қарпының латын әліпбиіне көшу туралы әртүрлі пікір білдірді. Кейбіреулер диграфты пайдалануды қолданса, басқалары қосымша белгілерді енгізуді ұсынды. Айжарқын Сейсен, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды медицина университетінің студенттері мүгедектер үшін жұмсақ экзоскелет құрастырды. Айта кетер болсақ, өткен жылы Павлодарда алғаш рет өткізілген мүгедек жандарға арналған бейімдеу жобасында жерлестеріміз осы экзоскелет жобасын ойлап тауып жеңімпаз атанған болатын. Бүгінгі таңда жерлестеріміз Қарағанды медицина университетінде Том Қазақстан жобасының бірінші кезеңін өткізді. Онда бүкіл Қазақстаннан келген жанашыл білімді жастар мүгедектердің әлеуметтік және күнделікті мәселелерін шешу үшін идеяларды әзірлеу мақсатында бас қосты. Том сөзі әлемді өзгерту дегенді білдіреді. Жобаның мақсаты мүгедектердің толық өмірін ұйымдастыруға бағытталған қарапайым, оңай өндірілетін және қолжетімді болатын прототиптер жасау болып табылады. Тек Қарағанды облысында ерекше қажеттілікті талап ететін 60 мыңға жуық адам тұрады. Мемлекеттік бюджеттен оларға оңалтуға, санаторлық курорттық емдеуге, әлеуметтік қызметтерге қаражатпен қамтамасыз етілген дейді жауапты мекеме басшылары. Барлықтарыңызға бүгінгі жиынға қош келдіңіздер деген келет. Әрине, біз мүмкіндігі шектеулі жандарға әрдайым қолдау көрсетуіміз керек. Мен ерекше алғысымды осындай жобаны ұйымдастырып жүрген Тель-Авив университетінің басшылығына білдіргім келеді. Бұл жобаға барлық Қазақстаннан жиналған студенттер, оқытушылар, дәрігерлер, инженерлер, робототехниктер және басқа да маман иелері атсалысты. Бұл жобада барлық Қазақстаннан жиналған жанашыл білімді жастар мүгедек жандарға көмек көрсету үшін түрлі идеялар ойлап табады және оны жүзеге асырады. Біз тек бұнымен ғана тоқтап қалмаймыз. Әрине, әрі қарай жұмысымызды жалғастырып, мүмкіндігі шектеулі жандарға көмек қолын созатын боламыз. Айта кетер болсам, бұл жобаға қатысушыларды біз арнайы таңдап аламыз. Өмірді өзгерту жобасы осы жазда алғаш рет Павлодар қаласында өткізілген болатын. Марафон жеңімпаздары Қарағанды мемлекеттік университетінің студенттері. Олар инсульттан кейін 10 жыл бойы жүре алмаған жанды аяққа тұрғызған. Жерлестеріміз өздері құрастырған экзоскелет арқылы павлодарлық мүмкіндігі шектеулі жанды аяққа тұрғызған көрінеді. Қазіргі таңда костюмнің авторлары өз өнертабысын нақтылауға және патенттеуге ниетті екен. Біз командамызбен Павлодар қаласында өткен алғашқы Том Қазақстан жобасында экзоскелет костюмін құрастырған болатынбыз. Айта кетер болсақ, біздің құрастырған костюм арқылы мүгедек жан аяққа тұрған болатын. Қазіргі таңда экзоскелет костюмін мамандар жан жақты тексеруде. Болашақта осы костюмді мүмкіндік шектеулі жандар қолданатын болады. Қарағандылық жастардың ойлап тапқан экзоскелет жобасы көптеген жанды қарапайымдылығымен және бағасымен таңғалдырған. Ол көптеген мүмкіндігі шектеулі жандар үшін қол жетімді болуы мүмкін. Қарағандылық студенттердің экзоскелеті ерекше мұқтаждықтары бар адамдарға бейімделуді дамыту үшін ұйымдастырған бірінші қазақстандық марафонда үздік деп танылған. Айдар Дәуренұлы, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Жезқазғанда полицейлер қазақ күресінен сайысты. Төртінші мәрте ұйымдастырылып отырған күрес Жезқазған ішкі істер басқармасының алғашқы басшысы Мұрат Құрмановты еске алу құрметіне өткізілді. Облыстық турнирге 90-ға жуық балуан қатысты. Мерекелік шара Жезқазған қаласындағы генерал-майор Мұрат Құрмановтың ескерткішіне гүл қоюдан басталды. Одан кейін Құрмановтың 95 жылдығына арналған күрес турнирімен жалғасты. Біріншіліктің ашылуында генералдың шәкірттері мен салауатшылары ұстаздарын еске алып, балуандарға сәттілік тіледі. Жылдағы дәстүр бойынша биыл да осы спорттық жарыс осы қалада өтіп отыр. Құрмановтың оқушылары, мына отырған ардагерлер, біз әр уақытта ол кісіні естен шығармаймыз.
Мерекелік кеште өнерпаздар ән айтып, жиналған қауымның көңілін көтерді. Сондай-ақ еңбегі сіңген ардагерлерге мерекелік медаль табысталды. Мұрат Құрманов 1922 жылы туған милиция генерал-майоры, соғыс ардагері. 1973 жылдан зейнетке шыққанша Жезқазған облысы ішкі істер басқармасының алғашқы басшысы болған. Өзінің кейінде қаншама шәкірттер мен генералдар тәрбиелеп шығарған. Бүгінде Жезқазғанда генералдың атындағы көшеге пилон орнатылған. Ішкі істер басқармасында мемориалдық тақта мен мүсіні қойылған және Мұрат Құрманов атында мұражай да бар. Полицейлердің айтуынша спорттық сайыстар салауатты өмір салтын қалыптастыруға қызмет барысындағы тапсырмаларды орындау кезінде де септігін тигізбек. Тәртіп сақшыларының арасында қазақ күресінде 90 балуан 21 командаға бөлініп белдесті. Олардың арасында түрлі жарыстарда топ жарып жүрген спортшылар да бар. Шара аясында жарыс жеңімпаздары бағалы сыйлықтармен марапатталды. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 4 кездесуде 3 жеңіс. Сарыарқа хоккей командасы сырт айдындағы ойындарын осылайша аяқтады. Қарағандылық хоккейшілер Қытайдағы Цинлин қаласында жергілікті клуб Центоуға қарсы ойнады. Кездесу 2-4 есебімен Сарыарқа командасының пайдасына шешілді. Зилин қаласындағы жергілікті Центоу командасы да өз елінде аймақтық жоғары лига чемпионы. Дегенмен аталмыш хоккей клубында ресейлік легионерлер ойнайды. Харбин қаласында Сарыарқа командасы қарсы шабуылдарға төтеп берумен шектелсе, Зилинде жерлестеріміз қытайлық клубтың қарсыласуына мұршасын келтірмеді. Матчтың 2-ші минутында Сарыарқа командасының ойыншысы Илья Антонов есеп ашты. 3 минуттан соң Станислав Альшевский есепті 2-0 жеткізді. Жергілікті клуб ойыншылары қарағандылықтарға қарсы бар күшін салып, жауап беруге тырысып бақты. 7-ші минутта Центу командасының ойыншысы Денис Камаев Сарыарқаның қақпасына бір гол салып, дегендеріне жетті. Көп кешікпей жерлесіміз Айрат Зиязов тағы бір шайбаны қарсыластардың қақпасына енгізді. 1-ші кезең 3-1 есебімен аяқталды. 2-ші кезеңнің 20-ші минутында Сарыарқа ойыншысы Данил Ердаков есепті 4-1 жеткізді. Қытайлықтар да қарағандылықтарға қарымта жауап беріп, Альберт Полинин 2-ші шайбаны соғып үлгерді. Кездесу 4-2 есебімен жерлестеріміздің пайдасына шешілді. Осылайша қарағандылық хоккейшілер бұл сапарында 9 ұпайды иеленіп, турнир кестесінде 6-шы орынға көтерілді. Келесі кездесу қазанның 12-сінде Сарыарқа клубының өз алаңында өтеді. Қарсыласы Татарстандағы Альметьевск қаласының Нефтяник командасы болмақ. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыздың соңында хабарландыру. Қарағанды су компаниясы ертен, яғни 10-шы қыркүйек күні Восток 5, Көгілдір Тоған шағын аудандарында, оңтүстік шығыс Михайлов ықшам ауданында және Ақтас кентінде ауыз су болмайтындығын хабарлайды. Аталмыш елді мекендерде су құбырларында жоспарлы жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Жұмыстар аяқталғаннан кейін судың құрамында хлор мөлшері көбірек болады. Сол себепті де 13-ші қыркүйек күні де суды ішуге немесе тамақ пісіруге пайдаланбауға кеңес береді. Жауапты мекеме өкілдері уақытша туындаған қолайсыздықтар үшін халықтан алдын ала кешірім сұрайды. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.